Саламатсыздар ма студенттер? Біздің бүгінгі тақырыбымыз кеңестік кезеңдегі Қазақстандағы мектеп және педагогика. Оның ішінде 1917 мен 1991 жылдардың аралығындағы кезеңдерді қамтитын боламыз. Бұл тақырып педагогика тарихы пәнінен. Енді жоспарға тоқталайық. Бірінші кіріспе бөлім, екінші негізгі бөлім, үшінші қорытынды және пайдаланған әдебиеттер. Негізгі бөлімде біздің қарастыратын үш негізгі мәселеміз бар. Бірінші, кеңестік кезеңде Қазақстандағы білім беру жүйесінің қалыптасуына қандай жағдайлар әсер етті? Бірінші. Екінші, 1917 және 91 жылдардың аралығында қазақ мектебі мен педагогикасының дамуы қандай бағыттар бойынша жүзеге асты? Үшінші, кеңестік идеология мектептегі оқу тәрбие процесіне қалай ықпал етті? Және қазақ білім жүйесіне тигізген әсері қаншалықты дәрежеде болды? Енді өздеріңіз білесіздер, біз Қазақстан деген халықпыз. Кезінде кеңес өкіметі кезінде біз былайынша айтқанда Ресейдің отары болдық десек те артық айтпаймыз. Сонау 17-18 ғасырдан бастап Ресей империясы біздің қазақ даласын өзінің отарлау саясатын жүргізді. Одан кейін кеңестер өкіметі келді. Міне осындай тарихи даму кезеңінде Қазақстанның мектеп жүйесі қалай қалыптасты? Соның ішінде кеңестік кезеңде қалай қалыптасты? Міне сондықтан бұл біздің өткен дәуіріміздің барлығы қазіргі білім беру жүйесінің негізін қалыптастырған аса тарихи кезеңдердің бірі болып табылады. 1917 жылдан бастап Қазақстанда оқу ағарту ісі түбегейлі өзгеріске ұшырап, оқытудың мазмұны да, мектептердің құрылымы да жаңаша бағытта қалыптасты. Кеңес өкіметі білім беру ісін мемлекеттің негізгі міндеттері деп есептеді. Халықты жаппай сауаттандыруға ерекше көңіл бөлді. Осы кезеңде білім беру саласы ұлттық мазмұнмен толығып, қазақ мектебінің іргетасы бекіді. Және педагогика ғылымы жеке сала ретінде дамып қалыптасты. 1917 жылы қазан төңкерісінен кейін Қазақстандағы оқу ағарту жүйесі мемлекет тарапынан толық бақылауға алынып, бір орталықтан басқарылатын жаңа білім беру саясаты енгізілді. Мектептің негізгі мақсаты халықты сауаттандырып, жаңа социалистік қоғамға қажетті мамандар даярлау деп түсіндірілді. Білім мазмұны коммунистік идеологияға негізделді. Тәрбие ісінде қоғамның социалистік құндылықтары басты бағытқа айналды. Дегенмен осының аясында ұлттық мектептер ашылып, қазақ тіліндегі оқыту жүйесі де өзінің дамуын жалғастырды. Енді халықты сауаттандыру қалай жүргізілді? Әсіресе соның ішінде 1917 және 30 жылдарда. Кеңес өкіметінің алғашқы жылдарында қазақ халқының сауаттылық деңгейі өте төмен болды. Осыған байланысты сауатсыздықты жою атты ауқымды мемлекеттік науқан ұйымдастырылып, ауылдық жерлерде қысқа мерзімді курстар, тұрғылықты емес көшпелі мектептер және ересектерге арналған ілікпес мектептер ашылды. Бұл мекемелер халықты жаппай оқытуға тарту басты міндет болып есептелді. Мұғалімдер жаңа әліпбиге үйретілсе, балалар үшін арнайы оқу бағдарламалары жасалды. Науқанның нәтижесінде 1930 жылдардың ортасына қарай елдегі сауаттылық деңгейі айтарлықтай көтеріліп, халықтың басым бөлігі оқи алатын деңгейге жеткізілді. Енді 1920 және 40 жылдардың аралығында жаңа мектептің жүйесі қалыптаса бастады. Бұл кезеңде кеңестік үлгідегі жаңа мектеп жүйесі өз жұмысын бастады. Қазақстанда бұрынғы діни мектептердің орнына жалпыға бірдей білім беретін 4 жылдық бастауыш және 7 жылдық толық емес орта мектептер ашылды. Мектептерде оқыту мазмұны жаңартылды, оқушыларға тек пәндік білім ғана емес, еңбекке баулу, қоғамдық жұмыстарға қатыстыру, саяси тәрбие беру міндеттері енгізілді. Қазақ тілінде алғашқы оқулықтар жарық көріп, ұлттық мектеп жүйесі бекіп, жаңа педагогикалық әдістемелер енгізілді. Мынау сол кезеңдегі суреттерден көрініс, байқап отырсаңыздар, оқушылардың жалпы отырған жаңа парталары барлығы сол кезеңді көзімізге елестетеді. Енді
Алфавит білесіздер, қазақ даласында үш рет алфавит ауысты. Бірінші араб алфавиті, одан кейін латын алфавиті, содан кейін ыбырай алтынсарин атамыз бастаған, яғни кириллица, иә. Міне осы алфавиттің ауысуы біздің қазақ даласына өзінің теріс те әсерін тигізген уақыттар болды. Енді осы қазіргі таңда біз кирилл алфавитімен оқып жатырмыз дейміз, иә. Енді осы кириллицамен оқып жатқан қазіргі таңдағы біздер латын және араб алфавитінен біз хабарсыз болып қалдық. Міне бір үш кезеңнің өзі қаншама ұрпаққа былайынша айтқанда сол араб алфавитін білмегендіктен біз арабша оқи алмаймыз, немесе латынша оқи алмаймыз. Міне бұл да өзінің зардабын тигізді деп айтамыз. Әр алфавит ауысқанда оқулықтарды қайта жазу, жаңа оқу бағдарламаны енгізу, мұғалімдерді қайта даярлау талап етілді. Алфавиттің ауысуы халықтың жаңа жазуды тез меңгеруіне жол ашып, жаппай сауаттандыру шараларының тиімділігін арттырды. Яғни әрине кириллицаға көшу оның жақсы да жағы бар деп айтамыз. Енді ұлы отан соғыс жылдарында мектептің жағдайы қандай болды? 1941 және 45 жылдары өздеріңізге білесіздер, иә, екінші дүниежүзілік соғыс болды, ұлы отан соғысы болды дейміз, иә. Осы кезде Қазақстан мектептері өзінің басынан ауыр кезеңді кешті. Көптеген мектеп ғимараттары әскери госпиталь ретінде қолданылып, мұғалімдер мен жоғары сынып оқушыларының көбі майданға аттанды. Соғыс жағдайына байланысты оқулықтар жетіспеді, мектептер қысқартылған бағдарламалармен жұмыс істеді. Соған қарамастан білім беру тоқтамады. Ауылдық жерлерде балаларды оқыту жалғаса берді, ал мектептерде патриоттық тәрбие күшейтілді. Балалар майдандағы жауынгерлерге көмек ретінде еңбекке белсене қатысты. Міне сіздердің назарларыңызда сол кезеңнің оқиғалардың көз алдымызға елестету үшін суреттер, олар 14-18 сағат жұмыс істеді деп айтамыз, иә. Енді соғыстан кейінгі жылдары қандай жағдай болды? Соның ішінде 1946 және 60 жылдарда яғни елімізді қайтадан қалпына келтіру кезең басталды. Қазақстанда мектеп жүйесі қалпына келтіру жұмыстары кеңінен жүргізіле бастады. Жаңа мектептер салынды, оқулықтар басылып шықты, мұғалімдер дайындайтын оқу орындары көбейе бастады. Осы кезеңде 7 жылдық білім беру жүйесі біртіндеп 10 жылдық жалпы орта білім беруге ауыса бастады. Техникалық және кәсіптік білім беру кеңейіп, жастар өндіріс орындарына қажетті мамандықтарды игерді. Педагогика ғылымы да жүйелі түрде жұмыс жасай бастады. Енді қазақ педагогика ғылымы қай кезден бастап өзінің жаңағы дәуірлеу кезеңіне көшті дейміз, иә. Кеңестік кезеңде қазақ педагог ғылымының қалыптасуына әсіресе алаш қайраткерлерінің көп жазған еңбектерінің әсері өте тиді. Соның ішінде Ахмет Байтұрсынның тіл және оны оқу әдістемесіне арналған еңбектері, Мағжан Жұмабаевтың педагогика оқулығы, Жүсіпбек Аймауытовтың ұлттық психология мен тәрбиеге арналған тұжырымдамалары қазақ педагогикалық ойының дамуына үлкен рөл атқарды. Бұл ғалымдардың еңбектері қазақ мектебінің ұлттық мазмұнын қалыптастырып, жаңа буын мұғалімдердің кәсіби өсуіне негіз қалады. Мынау сіздердің назарларыңызға Мағжан Жұмабаевтың педагогика атты кітабы. Ол 1922 жылдан бастап жарық көрді. Әлі күнге дейін осы кітаптарды біз негізге алып жұмыс жасап келе жатырмыз. Енді 1960 және 80 жылдарда мектеп қалай болды? Бұл кезеңде Қазақстанда мектеп жүйесі тұрақты дамыды. Барлық балаларды міндетті түрде оқытумен қатар, ауылдық жерлерде жаңа мектеп ғимараттары салынды. Мектептерде пәнді кабинеттер, арнайы шеберханалар, зертханалар ашылып, оқушылардың ғылыми зерттеу жұмыстарымен айналысуына мүмкіндік туды. Сонымен бірге политехникалық білім беру бағыты кеңейіп, оқушылардың еңбек дағдыларын дамытуға ерекше көңіл бөлінді. Бұл жылдар жалпы білім беру сапасының артуына ықпал етті. Енді кеңестік кезеңдегі мектептегі идеология.
яғни кеңес үкіметі былайынша айтқанда өзінің алдына үлкен мақсат қойды, идеологияны жолға қойды. Әрине мемлекеттік идеология мектептің идеологиясына сабақтас болды. Кеңестік кезеңде мектептегі тәрбие жұмысы коммунистік идеологияға толықтай тәуелді болды. Оқушылар октябрят, пионер және комсомол ұйымдары арқылы қоғамдық өмірге белсене тартылды. Сабақ барысында социалистік құрылыс жетістіктерін мадақтау, партия саясатын қолдау, саяси ақпарат сабақтарын өткізу кең тарады. Тарих, әдебиет, қоғамтану пәндері идеологиялық мақсатта өзгертіліп оқытылды. Соған қарамастан мектептерде берілетін білімнің сапасы жоғары деңгейде болды. Ғылым мен техникаға қызығушылық күшейді. Енді қазақ тілінде мектеп кеңестік кезеңнің алғашқы жылдарында мектептер көп болатын болса, алғашқы жылдарында 1950 және 80 жылдардың аралығында қазақ тіліндегі мектептердің саны өте қатты азайды. Соның бір мысалы, бір Алматының өзінде 720 мектеп болған кезінде қазақ тілі мектебі, соның барлығы қысқартылып, тек қана бір-ақ мектеп қазақ тілінде болып, қалған мектептердің барлығын орыс тіліне айналдырды. Бұл қазақ елін былайынша айтқанда орыстандыру саясатының қарқынды жүрген кезең болды. Қалаларда қазақ мектептері жетіспеді, сондықтан көптеген ата-аналар балаларын орыс тілінде мектептерге беруді таңдады. Бұл жағдай қазақ тіліндегі білім берудің әлсіреуіне алып келді. Алайда ауылдық жерлерде қазақ мектептері сақталып, ұлттық білім беру дәстүрлері жалғаса берді. Қазақ тіліндегі оқулықтар да біртіндеп жарық көріп отырды. Енді мұғалімдердің даярлануы мен мұғалімдердің мәртебесіне тоқталайық. Кеңестік Қазақстанда мұғалім мамандығына ерекше көңіл бөлінді. Педагогикалық институттар мен училищелер мұғалімдерді жүйелі түрде даярлап отырды. Мұғалімдердің жоғары кәсіби дайындық, әдістемелік шеберлік және коммунистік бағдарды ұстану талап етілді. Мұғалім қоғамда ең беделді мамандықтардың бірі болды. Педагогикалық кадрлардың сапасын көтеру мақсатында әдістемелік кабинеттері, ғылыми зерттеу институттары жұмыс жасай бастады. Енді педагог мәртебесін айқындайтын заң мына сіздердің назарларыңызға ұсынылып отыр. Ол 4 бағытты қамтыды. Бірінші, ұстаздардың құқықтарын кеңейту және өзіне тән емес жұмыстан босату, жүктемесін азайту. Екінші, мұғалімнің қызметіне қойылатын талаптар күшейді. Үшінші, материалды емес стимул тетіктері жүйеге қойылды. Төртіншіден, материалдық ынталандыру. Міне осындай кезінде заңдар болды. Енді сол кезде мектептердегі тәрбиенің жұмысы қалай жүргізілді? Бұл тәрбие жұмысының мазмұны еңбекке баулу, патриоттық және интернационалдық тәрбие, мәдени эстетикалық даму, дене тәрбиесі сияқты бағыттарда жүргізілді. Бұның ішінде патриоттық тәрбие өте жақсы қойылды, яғни отансүйгіштікке, елжандылыққа, отансүйгіштікке тәрбиеленді. Және осы жерде интернационалдық тәрбие. Бұл қандай тәрбие дейтін болсақ, бұл барлық ұлттарды өзімнің бауырым деп сүй. Яғни біздің мына кеңес үкіметі кезінде қазақ даласына көптеген ұлт өкілдері, диаспораларды мәжбүрлікпен көшірілді. Міне сондықтан оларды біз өзіміздің бауырымыз сияқты болып бірге өмір сүруді сол кезден бастадық, әлі күнге дейін жалғасуда. Оқушылар өндіріс еңбекке қатысты, егіс далаларында, зауыттарда тәжірибеден өтті. Мектепішілік жарыстар, мәдени шаралар, әдеби кештер оқушылардың шығармашылық қабілетін дамытуға мүмкіндік берді. Бұл жұмыстар оқушыларды қоғамдық өмірге дайындап, жауапкершілік сезімдерін қалыптастырды. Енді кеңестік мектептің жетістіктері мен кемшіліктеріне тоқталайық. Бұл кездегі ең үлкен жетістік халықты толықтай сауаттандыру және білім беру жүйесін тегін әрі қолжетімді ету, бұл үлкен жетістік. Яғни қазіргі таңдағыдай емес, қазір бізде мысалға жаңағы ақылы оқыту жүйесі бар ғой бізде, ал ол кезде барлығы тегін болды. Бұл кезеңде мұғалімдік кадрды кәсіби түрде даярланып, ауылдық жерлерде сапалы білім беру мүмкіндігі жасалды. Ғылым мен техниканың білім саласында қарқыны дамыды. Ал енді кемшілігіне тоқталатын болсақ, бұл кезде білім мазмұны қатаң идеологиялық бақылауда болды. Ұлттық ерекшеліктер ескерілмеді, қазақ тілінде мектептердің саны азайды, шығармашылық ой еркіндігі шектелді. Бұл әрине кемшілік.
Енді сөзімізді қорытындылай отырып, 1917 және 91 жылдардың аралығында Қазақстандағы мектеп пен педагогика тарихында ерекше орын алды. Бұл кезеңде ұлттық мектеп жүйесі қалыптасып, халық толықтай сауаттандырылды және педагогика ғылымы кәсіби бағытта дамыды. Кеңестік идеологияның мектепке тигізген шектеулер болғанымен, жалпы білім беру жүйесі тұрақты, жүйелі және сапалы жұмысты қамтамасыз етті. Тәуелсіздік жылдарындағы білім реформалары дәл осы тарихи негіздердің үстінде дамып, жаңа ұлттық бағытқа жол ашты. Сондықтан кеңестік кезең қазіргі қазақстандық білім беру жүйесінің іргетасы болып саналатын маңызды тарихи дәуір болып табылды. Енді әрине әр кезең өзінің артықшылығы мен кемшілігімен қарастырылады. Біз осыларды біршама сіздерге айтуға тырыстық. Бірақ дегенмен де кеңестік кезеңде мектеп өзінің жұмысын толықтай атқарды десек болады. Енді сіздерге әдебиеттерді ұсынып отырмыз. Қалған мәселелерді біз практикада әлі ары қарай талқылайтын боламыз. Сау болыңыздар, назарларыңызға рахмет.